2023 жылы мектепте тәмамдайтын түлектер алғашқы сынақ тапсыруда. Ағымдағы жылдың бірінші тестілеуі қаңтар айынан басталып, ақпан айының 10-на дейін жалғасады. Ұлттық бірыңғай тестілеуге біздің өңірден 7812 өтініш келіп түсті. Бұл күнде 5840 оқушы өз білімдерін сынап көрді. Оқу жылының басынан бері ай сайын мектептерде сынама тест алынатынын ескерер болсақ, нәтижесі көңіл қуантарлық. Оқушылардың орташа балы қараша айында 71-де 3, желтоқсанда 83-те 5% құрап отыр. Алғашқы сынақтың мән жайын көзбен көріп, білім алушылардың жинаған балдарын біліп келген арна тілшісі Назерге Тазабаева жалғастырсын. Биылғы жылы ОБТ форматында біршама өзгерістер енгізілгенін айта кетсек. 2022 жылы Қазақстан тарих пәнінің бір нұсқасында 15% жинасаң, биыл 20. Оқу сауаттылығы болса, керісінше 5%-ға қысқартылған. Бейіндік пәндер комбинациясы тізбесінде информатикада ойып тұрып өз орнын алды. Ал өңірде өтіп жатқан тестілеу нәтижесінде ішкі тәртіпті бұзып, қатаң ескерту алғандар да баршылық екен. Ішкі тәртіпті бұзған оқушылар бар, яғни ол кіреберісте тыйым салынған заттарды алып кірмек болған. Ондай екі оқушы ұсталынды, екі оқушыға акт толтырылды, олар тестілеуге жіберілмеді сәйкесінше. Сонымен қатар тест барысында да көмекші құралдар қолданылған, немесе сөйлесіп ішкі тәртіпті бұзған оқушылар да бар. Онда оқушылар саны 2. Жалпы 4 оқушы бүгінгі күнге дейін тестілеуден шектетілді. Көп уақытты талап ететін дайындық, уайым мен стресс, атана мен мұғалім артқан үміт. Бұған қарамастан жас түлектердің бүгінгі тестілеудегі талпыныстары жоғары екенін атап өтуге болады. Өте керемет биология, химия пәнін таңдаватын. Енді жүздің үстінде деп тұрық. Бұл енді решающий емес. Дайындық түрмен оқыдық. Сабақтың бәрін дайындап. Мен шығармашылық 35-35 деп отырмын. Общий 100 балл алдым. Қай пән тапсырдың? ДЖТ ақыға. Бәрі ойдағыдай өтті. Бірінші ЕНТ дегенмен бәрі жүк түсті дегенде енді ар жағы 3 ЕНТ бар. Оларда бір 100 плюспен тапсақ грантқа әлі ұмтыламыз. Мен қазір баламды тест центрға келіп кіргізіп тұрмын. Я толқыныс бар енді бірінші тапсырып жатыр ғой. Тест орталығы 260 компьютермен қамтылған. Мұндағы техникалық мәселелерге де назар аудардық. Біз тез арада Астанаға хабарласамыз. Және жергілікті IT мамандар бар осы жерде. Егер шешілетін мәселе болса бір сағаттың ішінде, біз шешіп тестілеуді ары қарай жалғастыруға мүмкіндік береміз. Бірақ уақытысы несі шектетілмейді. Уақытысы қосылады, жоғалтқан уақытысы ары қарай жалғастыра береді. Алда әлі 4 рет ОБТ тапсыруға мүмкіндік бар. Оның соңғы екеуінде мемлекеттік гранттар сарапқа түседі. Қаңтар ОБТ-сы жас түлек үшін алғашқы сынақ. Бұл ОБТ-да қаншама дайындық, стресс және уайым бала бастан кешіреді. Ал дәл қазір тестілеу орталығында менің артымда 245-ке жуық оқушы өз білімдерін сынап отыр. Абайша оларға тек өзіңе сен, өзіңді алып шығар, еңбегімен ақылың екі жақтап деп сәттілік тілейміз. Назерке Тазабаева, Тілеуғабыл Саржан, Айқын Ақпарат.